Армыстар құрмет көрермен қауым, эфирде ашығын айтайық хабары. Елімізде бұған дейін шетелден алынған көліктерді рәсімдеу жалғасып жатыр. Бүгінгі хабарымызда көліктерді тіркеу процесі қалай жүзеге асып жатыр, қандай мәселелер бар, осы және өзге де сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Ал студиямыздың қонағы Ақмола облыстық полиция департаменті облыстық әкімшілік полициясы басқармасының аға инспекторы Аслан Бұқанов. Аслан Жасланұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Жалпы Ақмола облысы бойынша шетелдік көліктерді тіркеу жұмысы қалайша жүзеге асып жатыр? Содан бастайық әңгімемізді. Бүгінгі күнде біздің шетелдік автокөліктерді әкелген жағдайда автокөлік иелері бар. Біздің келіп олардың бәрі тіркеуге алынып жатыр. Бас кезінде міне қиыншылықтар болып жатты. Ол қиыншылықтардың бәрін жұмыс барынша біз өзіміз өз күшімізбен әкімшілік полициясының күшімен заңдастырудың бәрін, мәселелердің бәрін шешіп, қиыншылықтардың бәрін артқа қалдырып, халқымызға автокөлік иелеріне бәріне көмек жасап, олардың бәрін тіркеуге алынып жатыр. Ең басты қиыншылықтардың ішінде ол келген бетте автокөлік иелері бірінші өтініш жазған кезде өз бас кезінде кішкене қиыншылықтар болды. Сол автокөлік иелері өздері шынақтардың нөмірлерін өздерінің аты жөндерін, аяқ кездерін дұрыс жазбай, сол өтініштердің бәрі кейін қарай қайтарылып, сол кісілер қайта-қайта өтініш берілуде. Оның бәрін халыққа түсіндірумен әрі қарай жұмыстарды жалғастырып жатырмыз. Ең бастысы қазіргі таңда автокөліктер қойылып жатыр. Әсіресе Ресей мемлекетінен келіп өтіп жатыр. Өтініштердің бәрі қабылданып, өтпеген өтініштерді біз олар кісілерден бір емес екі үш реттен алып өтініштерді алып өтпеген автокөліктердің бәрін біздің әкімшілік полициясының комитетіне жіберіліп жатыр. Олар бәрі заң түрде заңдастырылып тексеріліп жатыр. Сол кісілердің содан кейін автокөлік жеріне біздің СМС сапшыларымыз келіп ол сол СМС сапшылар арқылы біз оларды тіркеуге алынып жатыр. СМС сообщение келген бетте ол кісілердің өздері келіп бізге одан ол СМС-тен кейін бізге алып автокөлік иелері тексерістен өткізген машиналарын апарып жатыр. Көліктердің шынақтарын тексертіп, ұрланған ба, кесілген ба, тексерістен бәрін өткізіп, содан кейін уже тіркеуге қойылып жатыр. Енді бүгінгі дейін облыс бойынша қанша көлік рәсімделді? Бүгінгі дейін біз Ақмола облысы бойынша 738 автокөлікті тіркеледік. Соның ішінде Ресей Федерациясынан 667 автокөлік қойылды, Армения Республикасынан 67 көлік қойылды, Грузиядан 3 автокөлік қойылды және Моңғолия мемлекетінен 1 автокөлік рәсімдедік. Өтініш берушілер саны одан да көп қой? Өтініш беріп жатқан адамдар көп. Оның ішінде біз 14 күн ішінде біз 1226 адамның өтінішін алдық. Ол кісілердің әр себептермен өздері де қойылмай жатқан автокөлік иелері бар. Олардың қамтамасыз еткен кезде жағдайларына байланысты. Ол кісілер тексерістен бәрінен өтіп келіп, төлемге келген кезде қиыншылықтар бар. Ол мысалы 200 мың теңгені көбі мысалы таба алмай, сол қаражат жағынан да кішкене қиындықтар болып жатыр. Оның ішінде келісім шарт және сенім хаттары документтерінің бәрі анау уақыттары өтіп кеткен құжаттар бар. Сол кісілер қойылмай жүр қазір осы уақытқа дейін. Енді қанша көлік рәсімделуге келмей тұр қазір? Оған себептер жаңа өзіңіз атап өттіңіз ғой. Тең жартысы, иә? Иә, тең жартысы бізге келмей тұр. Қазір келгенде ол кісілердің бас жағы, жаңа айтып отырмын ғой өзім, сол қаражат жағынан көбіне қиыншылықтар туылып тұр. Ол кісілер өтініштері бәрі қолдарында, ол өткеннен кейін қаражат болғаннан кейін әр уақытта келіп қоя береді. Болады, иә? Көлік рәсімдеу үшін оның иесі ең алдымен не істейді, неден бастайды? Рет-ретімен айтып бересіз бе? Көлік рәсімдеу үшін ол жаңа айтқандай біздің халыққа қызмет көрсету орталығына келіп өздері өтініштерін береді. Бірінші, оның ішінде неге халыққа қызмет көрсетуге келмей ақ үйде де мысалы ұялы телефондар арқылы үйдегі мысалы өздерінің компьютерлік техникалармен үйде отырып та бере алады. Ол кісілерден смс ұялы телефондарына келген бетте ол кісілер сол халыққа қызмет көрсету орталығына келуі керек. Бару керек. Да, бару керек. Сосын содан кейін машиналарын автокөліктердің бәрін
криминалдык полициянын кызматкерлерин апарып тексерисин өткүзүү керек. Ону өткөндөн кийин сол несине калкка кызмат көрсөтүү орталыгына алып келип, онун ичинде ошол жерде төлөмдөрүн төлөп, расмдерин баарын тапшырат. Содон кийин уже коёбуз. Ал расмдөөгө шамай менен канча убакыт кетет? Ар убакыт энди азыр бизде кезектөө өчүрөтпөн. Электрондук кезек бар, сол электрондук кезек боюнча карап биз расым жеп аткан кезде 90 минут 2 саатка жакын жетип атыр убакыттар. Баары процесске. Баары процесске. Энди көлүктүн чет элдеги мурунку ээси табылмаган жагдайда көлүк таркиленедиби? Энди ал азыр аны башында талкиленүүгө тийиштүү эмес. Азыр 1 шилдеге дейин бизде убактыбыз ары бар. Ал кишилердин колдорунда сактандыруу полистери бар. Ал кишилердин сактандыруу полистери аркылуу жүрө алат. Ал кишилер аны эч кандай талкиленип, аны талан-таражга салмайбыз. Убактарына байланыштуу страховка жана айтып атабыз го, сонун сактандыруу полиси болсо, сол аркылуу кишилер жүрө алат. Энди көлүктү расмдөөгө келген кезде мурун урланганы аныкталган деректер болдубу? Жок, биз аны болгон жок ондой деректер. Эгер боло калган жагдайда ал көлүк таркиленет э? Көлүк таркиленет. Содон коркуп да келмөө мүмкүн ба адамдар? Мүмкүн да, ондой өздөрү алган бетте машиналарды ар автокөлүк ээси азыр уялуу телефондордон текшерип өздөрү билип отурган жагдайлар да бар. Өздөрү акелип келгенде өткөзүп өтпөйтүн жагдайда да билетиндер адамдар бар. Алар кишилерин да келмейт ал жерге. Ал жерге келген кезде бул машиналарыбыз орунда талкиленип алып калабыз машинаны. Энди чет элдик көлүктөрдү расмдөө мерзими кашанга дейин жалгасады? Энди чет элдик көлүктөрдү биздин 1 шилдеге дейин жалгасат. Эгер ал убакыттын ичинде алып келип үлгүрмөгөн жагдайда мисалы кээ бирөө немкайлык менен, кээ бирөө жана каржы маселеси менен, кандай да башка бир себептер менен кээ бирөө коркуп мисалы расмделмейт деп, ондой жагдайда эмне болот? Ондой жагдайлар энди бизде президентибиз айткандай 1 июлга дейин биздин айтты го, өзү сол кезге дейин суроо убактын баарын коюлу да, энди одон кийинкилер 1 шилдеден кийин ал машинелер коюлмайт, өтпөйт. Ошондой жагдайда. Бул сиз жанагы калкка кызмет көрсөтүү орталыгына аудандарда аудан тургундары да өз кокучтоого келип расмдейби, жок алде өз аудандарында, өз элди мекендеринде тиркейби? Биринчи ал кишилер аудандарда өтүнүчтөрүн берип, машина автокөлүктөрдүн баарын текшерип, заңдаштырууга келетин жагдайда ал кишилерге сол жаңы айтып аттык го, алдында смс сообщение келсе, мисалы канагаттандырылды деген сурак болсо, ал кишилер сол жакта ал аудандарда коюлмайт. Бар тиркөө акт номери менен кужаттары мына жакта болсо биздин кокучтоого гана коюлат. А эгер Коркалжан ауданы, бул Акмола облусунун аймагында болсо да келеби? Жок, ал кишилер жакын жерден да Астана калаасына барабат. Шортанды, Ак Көл, Суу райондордун баары маанайында, Астананын маанайында. Энди көлүктө расмдеген кезде эрекше тиркелген кандай деректер бар? Мисалы буга дейин бир адам 4 бирдей көлүгүн тиркеп алган экен э? Ондой эрекше жагдайлар барбы? Ондой жагдайлар бар. Биздин Эмбекшилдер ауданынын бир тургуну, ал киши өзүнүн бүгүнкү ошо күнгө дейин 8 автокөлүгүн тиркеди. Өзүнүн атына, жануясынын бала чагаларына баарына таза өтүп, бүкүл баардык биздин акаулардын баарын караштырып, заңдаштыруунун маселелерин баарын чечип, өткөзүп коюлду. 8 автокөлүк коюлду бир адамда. Анан эгде жаштагы адамдарда э? Анан артык биз өткөндө тоже өзүбүз көрсөтүп өткөндөй биздин Кокучтоо тургуну 83 жаштагы апамыз тоже кызы менен бирге, кызы 60 жашта, ал кишилер өздөрү сол бизге биринчи келип калай иштейбиз, кандай жагдай, калай өткөзүү керек алып жарыянасын алды да, сол кишилер өздөрү барып мемлекеттик тиркөөдөн, Россияден барып чечип алып келди. Кызы барып содан алып келип калкка кызмет көрсөтүү орталыгында баардык төлөмдөрдү төлөп автокөлүгүн тиркөөгө коюлуп, сол ал киши ошо автокөлүктүн ээси 83-тү, кызы жана айтып атабыз го, 63-тү деп. Сол экөө ал кишилер өздөрү тиркөөдөн өтүп. Энди көлүк расмдөөдө кезек барбы? Жана расмдөөгө
қанша уақыт кетеді шамамен? Жаңа сіз 90 минут деп айтып отырсыз ғой. Апталап та жүріп жатқан шығар еді кейбір адамдар. Енді жаңа айтып өткендей, да, біздің апталап та жүріп жатыр, жаңа қиыншылықтар бар. Ол кісілер жаңа, мысалы, бірінші, біз айтамыз ғой, бірінші топ, екінші топ, сол бірінші, екінші топтан өтіп, ол кісілер сол жаңа қиыншылықтары сол қаражат жағынан ғана келіп жатыр. Сол кісілер кішкене тосынқырап кештеу келіп жатыр. Кезек туралы не айтасыз? Енді ол кезек дегеніміз халыққа байланысты. Қазір халық енді келіп жатыр жан жақтан. Өзіміз жаңа айтып отық қой, Ақмола облысынан өтініштерін қанағаттырған бетті олардың, ол кісілердің бәрі, автокөліктері бәрімізде келіп, қазір кезектер бар. Кезек бар иә, әзір кезек бар иә. Енді көлігін рәсімдеуге кететін қаржы туралы, қаржы көлемі туралы не айтасыз? Шамамен қанша ақша кетеді? Шамамен бір автокөлікті бізге рәсімдеу үшін оған 213 972 теңге көлемінде ақша керек. Оның ішінде 200 000 теңгесін рәсімдеуге өткеннен кейін ол меншік иесі төлейді. Сол меншік иесі одан кейін мемлекеттік нөмірге төлейді 9 960 теңгені. Одан төлқұжат үшін тағы бір төлем бар. Оның ішінде 4 312 теңгені төлейді. Оның бар, барлық саны жаңа айтып өткенде 213 972 теңге енді кейбір жаңағы көлік иелері өздерінің өтініштерін білдіріп жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығына мысалы жаңағы хабарламаны күтпей қайта қайта барып иә мазаларыңызды алуы мүмкін иә мұндай біздің жаңағы көлік иелеріне қандай ақыл кеңес берер едіңіз біздің жаңағы айтып отқандай ол рәсімдеуден жаңа өтініштерін берген бетте жаңа басында айтып өттік қой бір кісі бір автокөлік иесі ол кісі бүгін арызын беріп кетсе ол кісілердің жауаптары келмей сондай қиыншылықтар кішкене болып жатыр ол кісілер мазаланып 2-3 күнде келіп жатқан жағдайлар да бар оның ішінде енді Ақмола облысының автокөлік иелерін айтатынбыз ол біз бір арызды алғаннан кейін ол арызды әрі қарай жалғастырып әкімшілік полициясына жіберіп жатырмыз ол әр қиыншылықтарының бірі соның ішінде бізде қазір жауаптар келмей қиын болып жатыр сол кісілер енді мазаланып күнде келетін жағдайлар бар ол кісілердің енді Ақмола облысының автокөлік иелеріне айтатынбыз бір тапсырғаннан кейін 10 күн ішінде жауаптар келіп жатыр сол кісілерге енді әр автокөлікті біз заңдастыруға тырысып жатырмыз жұмыстар жүргізіп жатыр енді оған мазаланатындай әлі уақытымыз әлі бар енді жаңа басталғалы міне уже 3 жұма өтті енді алла жазса әлі 5 айымыз бар сол бәріне баршаңызға айтатынымыз енді мазаларын енді әр автокөлік иесінің өзінің уайымы бар ғой сол уайымдарын бәрін айтамыз енді уайымдамай қойылады бар автокөліктер шешеміз әр сұрақтарын әр адамның әр автокөлік иесіне біз өздеріне түсіндіріп айтып жатырмыз жұмыстарымызды жүргізіп жатырмыз заңдастырамыз егер 1 шілдеге дейін енді адамдар өздерінің немқұрайлығы жаңағы салғырттығының арқасында келмей иә аса бір осы процесті пайдаланбай жүрген де адамдар бар ғой иә автокөлік иелері оларға қандай енді біз ол кісілерге енді өздері келмей тапсырыстарын өтініштерін бермей жүрген адамдар енді сандары бар ол кісілерге енді біз енді өз мүлкі болғаннан кейін біз оларды мысалы алып келіңіздер тапсырыңыздар дейтін жағдай жоқ енді көбі естіп жатыр ғой жан жақтан мынау базаларымыздың кішкене қиыншылықтары болып жатқандықтан енді ол кісілерді тосып отыр көбі шынды керек мысалы басы енді кішкене қиындау болып жатыр ғой соның бәрі орнына келсін содан кейін келеміз деп жатқан адамдар бар сондай жағдайлар енді әр адамға жаңа айтып өттік қой енді рәсімдеуге тырысамыз автокөліктен жаңа өз сөзіңізді айттыңыз жаңа халыққа қызмет көрсету орталығында әзір кезек бар дедіңіз иә енді бұл жаңадан басталып жатқан науқан ғой біраз уақыт өткеннен кейін кезек мүлдем болмауы мүмкін ғой иә мүлдем болмауы мүмкін енді қазір айтып отырмын ғой жаңағы ең бастысы біз кезек болмауы да мүмкін біздің кішкене жаңа басталған жағдай ғой енді басында бастап жатырмыз ғой оның ішінде қазір техникалық ақаулардың арқасында тұрып қалып жатыр сол біздің базалардың бәрі жан жақтан бүкіл қазақстан бойынша қазір жұмыс жасалып жатыр сол базаларымыз кішкене жаңа құрылған жаңадан қойылған базалардың бәрі кішкене жұмыс ақауы бойынша кішкене сол кезектер болып жатыр жаңағы осы көліктерді рәсімдеу науқаны басталған
сәтте бірінші екінші күндерді иә бірден көлікті атына түсіргенде өзі жүргізушілер бар ғой иә бар бар иә бірінші күннен біз өткенде ең бірінші Армения қаласынан мемлекетіне келген автокөлік қойылды бірінші ол кісі енді машинасы есептен шешілген ана жақтан Армения қала мемлекетінен ол кісі бұған дайындалған естігеннен кейін сол барып өзі кісі шешіп төлқұжаттарын бәрін жөндеп алып келді ол кісі бірінші өтінішпен сол сразу өткен кісілер бар ана жақсы Енді биылғы жылдың жаңағы тағы да қандай жаңалықтары болуы мүмкін осы салада енді қазіргі таңда бізде кішкене қиыншылықтар туындалып жатыр ол анау шет мемлекеттерден келген автокөліктердің барлығы енді есептен шығару мәселесі қиындау болып тұр ол кісілер Армения қаласына барып есептен шығарып алып келу керек төлқұжаттарын түзеп Ресей қаласына барып тоже шешіп алып келу керек сол жағдайлардың бәрі кішкене қиыншылықтар тудырып жатыр енді біздің айтуға кететіндей біздің мемлекетіміздің енді басшыларымыз бәрі келісімшарттар жаңа айтып отық қой министрлер жасап жатыр келісімшарттарын енді әрі қарай енді әр неде шешілген уақытта мысалы ресми бағдарламалардың бәрінде айтылады алла яғни бұл мәселе мемлекеттік деңгейде көтеріліп қаралып жатыр иә қаралып жатыр алдағы уақытта қандай да бір жаңалық болуы мүмкін дейсіз ғой мүмкін мүмкін да сол қазіргі енді қиыншылықтар сол есептен шешіп алып келу қиыншылық болып отыр халқымызға оған бару керек оған уақыт керек иә оған қаржы керек қаражат керек одан бұрынғы иесін тауып алу керек иә сондай қиыншылықтар болып жатыр соның бәрін қазір енді үстіміздегі министрлерден министерствонан шешіліп жатыр қазір жағдай енді біз ойлаймыз сол шешілетін шығар енді онлайн режимде шешетіндей жағдайларға келіп жатырмыз аслан жасұланұлы осымен бізге берілген уақыт аяқталды біздің студиямызға келіп біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз еңбектеріңіз сәтті болсын құрметті көрермен қауым осымен ашығын айтайық хабары аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар